Ал кәсібін сүйіп, ісіне адал болу ол еңбек адамының асыл қасиеті. Ал оларды насихаттау, беделін көтеру өзгелерді де ынталандырады. Соған орай хабар арнасының еңбек адамдарын қолдау мақсатында эфирге шығарған бағдарламалары туралы сюжет көріп алайық. Хабар арнасы еңбек адамдарының жұмысын үздіксіз насихаттап келеді. Сол бағытта арнайы бағдарламалар эфирге шығып, Қазақстанның түкпір-түкпіріндегі өз ісімен құрметке бөленген адал кәсіп иелерін халыққа таныстырды. Өткен жылғы күзгі маусымда көрерменге жол тартқан бақыттың кілті бағдарламасы соның айқын дәлелі. Біздің мамандар, дәрігерлер, медбикелер әлемнің үздік деген медициналық орталықтарына барып, білімдерін шыңдап жатыр. 30 жылдан бастадым. Қазір жылқы шаруашылығын дамытып отырмын. Қайтып ал жасылса, біраз еңбек керек, жігерлік керек. Негізі қиын жұмыс утепление кровли дейді, балконы утепление, ағаштарды кесеміз. Екі маусымға созылған жобада қарапайым құрылысшы мен теміржолшыдан бастап, өз кәсібін өркендетіп, маңайындағыларды жұмыспен қамтып отырған азаматтар көгілдір экранға шықты. Олар кәсіпке келу жолын, қиындықтарды қалай жеңгенін, алға қойған мақсатқа қалай жеткенін әңгімеледі. Бұл бағдарламаның бірінші маусымы 16 бағдарламадан тұрды. Онда екі кейіпкерден болды, 30 минуттық. Яғни біз 32 кейіпкерді еліміздің түкпір-түкпіріндегі өзіміз іздеп тауып, барып, сол қасындағы тек қана оны студияға шақырып, немесе ресми жиналыстарды көріп басқа да, еңбек басында жаңағы нағыз өзінің жұмысының барысында оның мінезін, оның жаңағы өмірін, тұрмыс-тіршілігін көру басқа шеген. Екінші маусымда түрлі кедергілерді өзінің жаңағы қайсарлығы, табандылығы арқасында жеңе білген осындай мақты-мақты кәсіпкерлерді бір күн бойы, кейде екі күн бойы қастарында жүріп, халықты таныстыруға тырыстық. Жетістікке жеткен қарапайым адамның бір күндік өмірін көрсететін әрекет бағдарламасы биылғы көктемгі маусымнан бастап эфирге шықты. Дәулет Мұқаев жүргізетін бұл жоба аз уақыт ішінде халықтың ыстық ықыласына бөленіп үлгерді. 93 жылы кішігірім цехқа жұмысқа тұрдым. Соның ары қарай сол ізденіспен келатырмыз ғой. Қазір енді 30 жыл болыпты. Өкінбеймін. Кәдімгідей дәмді. Сармай. Бағдарламаның өне бойында кез келген жетістіктің артында үлкен еңбек пен табандылық тұратыны баса айтылады. Эфирде маңдай тер бағдарламасы. Танымал тележүргізушілер Дана Нұржігіт пен Жанатбек Бәйтеков тізгіндейтін маңдай тер мегажобасының да мақсаты есімі көпке танымал емес, өз ісінің майталмандарын елге таныстыру. Тықшақ ұшқан кезде бір отказ болуы мүмкін. А бірақ сен әуеде болғаннан кейін сен машина сияқты тоқтап бір жерге қарай алмайсың. Сондықтан сен өте жылдам реакция болу керек. Алғашымыз қолымызғанда бізге де ауыр болды, ойладық шыдай алмайтын шығармыз деп. Жоқ, үйреніп кеттік. Биылғы сәуірден бері көрерменнің көзайымына айналған жоба күзгі маусымда да жалғасып, әр сенбі күні 14:30-да эфирден өтеді. Маңдай теріміз адал болсын. Қазір әлемде технология күн сайын жаңарып, көзілеспес жылдамдықпен дамып жатыр. IT саласын терең меңгеріп, ел игілігіне қажет заманауи технологияның тізгінін ұстаған жастардың да еңбегі ерен. Олар жасаған тың жобаларды стартап кейзет бағдарламасы көрерменге паш етті. Қазақ тілі әдебиеті пәнінің мұғалімі IT жобаларды жасап кетті. IT мамандар, олар енді техникалық мамандық иелері. Олар білмеуі мүмкін, қалай жеткізу керек, нені айту керек. Осы жерде біз оларға көмекке келдік. Сәйкесінше осының барлығы жиналып келіп, мынандай жобаны бастауға негіз болды деуге болады. Еліміздің әр өңірінде, әр салада табысты қызмет етіп жүрген еңбек адамдары тек мұндай арнайы жобаларда ғана емес, агенттікке қарасты арналардың жаңалықтары мен ақпараттық бағдарламаларында да кеңінен дәріптеліп келеді. Құрметті көрермен, адал еңбек телемарафоны жалғасады. Былай жасайықшы, қолдарыңызға телефондарыңызды алыңыздаршы. Экранға бағыттаймыз, камераны ашамыз, экранға бағыттаймыз. QR-дан сіздің камераңызды бірден сілтеменің атауы шығады. Сол сілтеменің үстінде басып қалсаңыз, YouTube арнасына шығасыздар. YouTube арқылы өзіңіздің Telegram арнаңызды ашып, хабар арнасының әдейі, арнайы ашылған арнасына жазылыңыздар да, ең қызық, маңызды ақпаратты дәл қазір білуіңізге болады. Еңбек күні құтты болсын. Ал біз жалғастырамыз студиямызға келіп отырған қонақтарымызбен. Әріптесім Сағыныш таныстырады.
Я, құрметті көрермен, біздің студиямызда қонақтарымыз Дана ханым, Дәулет мырза және біздің бүгінгі жұлдызымыз Еңбек жолы 2023 байқауының жеңімпазы Абай облысынан келген Әйгерім Ағатанова. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Мереке құтты болсын. Иә, мереке құтты болсын баршамызға. Дана ханым, бірінші сұрақты өзіңізден бастасақ, жаңа ғана біз сюжеттен көрдік, иә, бейнематериалдан жалпы осы арнамыздың қорында өздеріңіз жасаған мынау еңбек адамдарының мәртебесін көтеруге арналған бағдарламалар жетерлік. Осы тұрғыда маңдай тер жобасы туралы сөз қозғасақ, жалпы эфирге қаншама еңбек адамдары келді. Қаншама маңдай терден шыққан еңбектің дәмін сезіндік экран арқылы. Енді солардың ішінде бір ерекше есте қалғандары бар ма өзіңізге? Мен мынадан бастайын, рұқсат болса. 3,5 жыл парламент сенатында жұмыс істеп, одан кейін қайтадан шығармашылық ортаға оралған кезде маған дәл осындай маңдай тер сияқты жобаны ұсынғанына мен арнаға мыңда бір алғыс айтқым келеді. Өйткені парламентте жүріп, мен ел араладым, ел ішінде жүрдім, қаншама еңбек адамдарыммен таныстым. Шіркін-ай, осы кісілердің еңбегін төрден көрсек, осы кісілердің әрбір әңгімесі біз үшін азық болатын дүние емес пе еді деп ойлаушы едім. Дәл менің қалауыма, менің тілеуіме шығармашылық ортаға оралған кезде дәл осындай маңдай тер бағдарламасын ұсынғаны мен үшін өте құптарлық жайт болды. Ал енді алдымызға келген қонақтарымыздың әңгімесін айтып, таңды таңға тұруға болады. Енді ерекше есте қалды дегеніміз, мысалыға 30 жылдан астам такси жүргізушісі болып еңбек етіп жатқан әйел болды. Содан кейін Сылқынбек деген ағамыз есімде қалыпты. Ол кісі балабақшада қарауыл болып істейді. Бірақ балаларды жақсы көретіні соншалық, жас кезінде актер болуды армандаған екен, бірақ ол арманына жетпесе де балабақшадағы мерекелер болған кезде кішкентай қыздарға көйлек тігіп береді екен. Балалар балабақшаға кіріп келе жатқан кезде ізет көрсетіп, кішкентай қыздардың алдында тізерлеп отырып, қаншайымдай қарсы алады екен ана кішкентай қыздарды. Я болмаса, мынау Ақтөбе жақта тұратын Спартак Төремұрат деген кісінің уақиғасы есімде қалыпты. Мемлекеттен бір тиын субсидия алмай, 3 қана гектар жерден, қазір 20 гектар жерге қауын қарбыз егеді. Соның нәпақасын алып, бала шағасын асырайды, тіпті өзінің жергілікті жерде халыққа көмегін тигізіп отырған адал жан. Я болмаса, медицинадан оқу бітіріп, енді бір клиникаға менеджер болып отырған, соның қожайыны болып отырған дәрігерлер, тіс дәрігерлер. Хабардан кейін мен ол кісілермен жеке танысып, қазір өзім де балам да сол клиникада қаралып жүрміз мысалыға. Тамаша. Иә, атын айтайын десем, жарнама болып кетеді, бірақ керемет клиника расында да. Жұмысы жолға қойылған. Расымен де, Дана ханымның әрекетке берекет дейді. Бұл біздің Дәулет мырзаның ұраны, иә, Дәулет мырзамын студиямызда хабар арнасынан шыққан өзіңіздің мына бизнеске бағыт, әрекет бағдарламалары бар. Енді көп деген кәсіпкерлерді осы эфирге шығардыңыз. Өзіңіз айтқандай, халыққа бизнес бастаудың қыр-сырын үйреттіңіз. Кәсіп бастап, жаңа өзіңіз айтып жатсыз ғой сюжетте, адал еңбекпен табысқа кенелудің де мінекей түрлі жолдарын көрсеттіңіз. Ең алдымен не істеу керек осындай дәрежеге жету үшін? Ең бастысы адамның бойындағы сенімділік қой, сол нәрсені арттыру керек деп ойлаймын. Мен үнемі айтамын, бір адам кәсіп бастап жатқан кезде оған жаман сөз айтудың қажеті жоқ. Сенің қолыңнан келеді. Жаса, мен сенемін деген. Міне сол ғана адамға беретін ең бірінші кезекте сенімділік. Мен бір мысалды айтайын, өзімнің енді әлеуметтік желіде де, мынау телеарналарда да, қазір парламент мінберлерінде де осы әрекетке берекет, тірі адам тіршілік жасайды деген ұрандатып жүрем ғой. Сонда бір оқырманнан хат келді. Ұзын бір хат келеді де, соңғы жағын бүйтіп оқысам, айтады, қалай ойлайсың, мен қолымнан келемін, мен қазір көп балалы анамын, үйде 4 баламен бала киімін бутик алып, балалар киімін сататын дүкен ашсам ба деп едім дейді. Енді мен білмеймін ғой, балгер емеспін, бірақ айтам, сіздің қолыңыздан келеді, иә, мен сізге сенемін деймін, мен мотивация беріп қоямын. Смайлығы бар ғой, мен жібере салам. 5 айдан кейін ана кісі маған хат жазады, Дәулет мырза, сізге алғысым шексіз, қазір бір айлық табысым, мен үйде отырған едім дейді ғой, жаңағы декретте дедім, қазір менің бір айлық табысым 500 мың таза табысқа шықтым. 5 айда 500 мыңға мысалы. Yeah, 500 мыңға шықты. Бұның барлығы сіздің берген неңіз дейді ғой. Өзім жазамын, өзім қараймын ғой, осы кісіге не жаздым десем бүйтіп қойғанмын ғой. Сонда көрдіңіздер ме, мен айтқым келетіні, бір адам кәсіп бастап жата ма, жақсы сөз айту керек. Біз не істейміз? Ой, ол болмайды, ол өтпейді, қолынан келмейді, ертең сес келеді, ертең анау келеді, мынау келеді, налог келеді. Жоқ, жасау керек, қолынан келе ме? Бастысы сол сенімділік қой. Және де мен айтатын нәрсе, сол жұмысқа деген махаббаты болу керек.
Birinci кезекте. Одан кейін кезіген адамды мен үнемі айтам, біреудің табысына қызықпау керек те. Мысалға, Дана ханым отырып алып, жаңағында о мына кісінің табысы мындай кәсібі бар екен, мен де дәл соны қайталайын деген ол дұрыс емес. Себебі, әр адамға Алланың беретін өзінің несібі болады. Мысалға қараңыздар, тағы да бір мысал айтайын. Осы Алматыда өткенде қарасам, Абылай хан көшесінің бойында екі кафе тұр. Біреуінде адам толып отыр да, кәдімгідей кезек. Донер сататын жерде Алматыға барған сайын сағынып жейтін не бар. Бірақ дәл қасында да бір донер ашып қойған адам жоқ. Неге? Былай қарасақ, конкуренттер бір-біріне. Иә, бір-біріне конкурент. Айта алмаймыз, жаман жерде орналасқан демейміз. Бірақ айналып келген кезде оның менеджменті дұрыс болуы мүмкін, оның жұмысшыларға деген қарым-қатынасы жақсы болуы мүмкін. Одан кейін айналып келгенде сол берер несібі ғой. Сондықтан ешқашан бәсеке болған жақсы. Бірақ анандай күндестік біреудің жолын жабу ол дұрыс емес. Иә, жалпы жетістікке жетемін десең қиын жол таңда, онда бәсекелестік аз дейді ғой. Кез келген жаңағы сіз айтып отырған берекет ол оңайлықпен келмейтінін бәріміз түсінуіміз керек. Енді біздің қазір арамызда отырған қонағымыз Айгерім, жасы 26-да адал еңбек жолы жобасының 2023 жылғы жеңімпазы. Бройлер қалай жаңа құс фабрикасында ветеринар екенсіз, иә? Өндірісте құстарға екпе салды. Сізді. Иә. Осы жалпы олардың денсаулығына жауапты екенсіз ғой сіз, бройлерлердің. Қанша бройлер аман болса деп. Жеңімпаз атағаныңыз құтты болсын деймін. Енді өз жұмысыңыз жайында айтып берсеңіз. Мен өндірісім болады. Мен 2020 жылы Тоо Восток Бройлер деген Ардагер корпорациясының құрамындағы құс фабрикасына жұмысқа орналастым. Бірінші ветлаборант болып орналастым. Бір жарты жылдан кейін мені көріп, мен старший ветврач қылды. Иә. Ал осы жылы февраль айында мені бас мал дәрігері болып қойды. Сондықтан жауапкершілігі өте мол, өте үлкен. Себебі біз ет продукциясын өндіреміз. Иә. Бүкіл Қазақстанға сатамыз, Ресейге сатамыз. Сондықтан бізге еттің сапасы маңызды. Оған қарай біз құстардың денсаулығына біз міндетті қарай жауапкершілікпен қарау керекпіз. Мән береміз. Кешіріңіз, енді ветеринар маман болғаннан кейін қызық жалпы сұрақ қой, мен ол саладан алыста болғаннан кейін бройлерлерге жаңа екпе салады екенсіз деп мен айтып отырмын. Ауырыңқырап тұрған құсты былай сырттай біліп сүйдесіз ба? Қалай тексеріс олар? Қалай сезесіз деп тұр. Біз ана температурасы көтерілсе бірден жүгіреміз ғой. Құстар енді оңай емес, қалай сезінесіздер? Иә, ол мысалы корпус болады. Корпустың ішінде бірнеше мың құс отырады. Мысалы 30-32 мың. Сонда біз барамыз, сонда компьютер бар бізде. Біз қараймыз температура, влажность, дала температурасы шығады, мысалы, оның бәрі әсер етеді. Мысалы, күз болады, жаз болады, қыс болады, онда да особый не керек, қарау керек. Күтің мезгілдері де оған қатты әсер етеді. Сондықтан өзім де кірем, мысалы, сол корпусқа таңертең өзім обход жасаймын, осмотр жасаймын, клиникалық байқауларды көрсем, бізде патологический скрытие деген кабинет бар. Сол жерде мен алып қараймын өзім. Кәдімгі аурухана. Кәдімгі бір медицина алып қояды. Иә, содан кейін қарап, мен өзім назначение жасаймын да, дәрі беріп, кәдімгідей адамдар сияқты бәрі. Тамаша. Арай ханым, мен жаңа еңбек жолы 2023 байқауы деп жатырмыз ғой. Жеңімпаз атандыңыз, иә, жас өндірушілердің үздігі болдыңыз. Байқауды қайдан естідіңіз? Байқауды біздің фабрикаға почта арқылы жіберді. Біздің акимат управлениенің. Сол кезде мен басшыларым маған предложение берді. Осындай болады. Сен қатысып көр деп. Сол мен қатыстым. Бәрекелді. Неожиданно болды енді. Сондай себептермен жеңіске жеттіңіз. Иә, құрметті қонақтар, құрметті көрермен, жалпы бұл телемарафон еңбек адамына, еңбек адамдарын ұлықтай отырып, әр салаға, иә, оның егжей-тегжейлі қызық-шыжығы жайында айта отырып, көрерменге мотивация сыйлау еді. Және Дана ханым жаңа айтып отыр, Дәулет мырза айтып отыр, еңбек бастап, кәсіпті бастап кету үшін ең бастысы ынта және сенімділік керек. Және де мен толықтырып айтқым келетін нәрсе, жасқа қарамау керек қой. Көбі қазір жастардың да. Иә, осы тұста сәл қате сияқты, біздің қоғамда. Осы менің анам 74-ке келеді келесі жылы. Оның жұмыс істемеуге құқы бар, жағдайы да бар шын айтқанда. Бірақ өзіне жұмыс тауып алатын адам. Осы күнге дейін балабақшада музыкадан сабақ береді. Екінші жұмыс таптым деп анау күн тағы да телефон соқты. Мама, сізге не керек екінші жұмыс? Сол бір балабақша, өзіңіздің зейнетақыңыз бар емес пе? Үй бар, жай бар, Құдайға шүкір, үйде отыруыңызға болады ғой деп. Жоқ, ол әуесқой хорға да қатысады. Ол балабақшада сабақ береді. Ол өзінің ортасында әлі белсенді, сыйлы,
Сондықтан мына еңбек адамдарына, еңбек күніне арнап мерекені дәл осылай атап өтіп жатқанымыз, менің ойымша бұл бекер емес. Өйткен дәл қазіргі заманда өзінің еңбегімен нәпақасын тауып, ешкімге масыл болмай, я ешкімге қол жаймайтын азаматтың жолы болады. Біреуге артып қоятын болсаң, ол жүкті сенен басқа ешкім көтермейді. Сосын тағы бір нәрсе айтайын дегенім, Дәулет, кешір. Біз хабар арнасында отырмыз. Мына Дәулет сияқты жастар бүгін мінекі депутат ретінде үлкен мінберден халықтың атынан сөз алып отыр, я. Бұның да еңбек жолы хабар арнасындағы оқушы кезінен басталды. Қараңыздаршы, оқушы кезінен еңбектеніп біздің алдымызға келді. Бір көшбасшы, 21-ші ғасыр көшбасшы ойында еңбегінің, білімінің арқасында өсті. Ол білім қайда жетеледі? Бүгін заң шығарушы органға дейін өсірді баланы. Еңбек арқылы. Еңбек деп осы күнге дейін енді өзі артынан келе жатқан жастарды өсіріп келе жатыр. Сондықтан мінекей ұрпақтар сабақтастығы арқылы осы идеологияны жүргізетін болсақ, біздің жолымыз түзу, болашағымыз жарқын болады деп мен кәміл сенем. Дәулет мырза, қысқа да нұсқа екі нәрсе айтқым келеді. Біріншісі, қазақ кәсіп бастап жатқан кезде ешқашан таныстары жеңілдік сұрамаңыздар. Керісінше, кәсіп бастады ма, қолдаңыздар. 1000 теңгенің бір нәрсесін сатып жатыр ма, 2000 теңгеге сатып алуға тырысыңыздар. Ал бізде не істейді көп жағдайда, мынау танысымыз ғой, мынау кәсіп бастады ғой, бізге жеңілдік берсеңші, скидка берсеңші дегенде сондай нәрсе. Тегін де алып жатады. Иә, тегін алып кететін азаматтар ол сол кәсіпті өкінішке қарай тұншықтырады. Сондықтан менің айтқым келетіні қолдау керек. Екінші тағы бір нәрсе, көп адамдарды байқаймын, өзім жұмысым ұнамайды деп жүреді. Мен айтам, жұмысыңыз ұнамай ма? Зона комфорта дейді ғой, содан шығыңыз да басқа жұмыс табуға тырысыңыз. Әр адам өзінің сүйікті ісімен айналысу керек. Сонда сүйікті ісіңді тапқан кезде ғана ақша бірінші орынға шықпайды. Әйтпесе мен бар таныстарым, миллион табатын адамдар бар да, бірақ өзінің жұмысы ұнамайды. Қашан көрсең жұмысын жаңағы негативін айтып сүйтіп жүреді. Ал кейбір адамдар бар, 80 мың, 100 мың тапса да, ол өзінің жұмысы ұнайды кәдімгідей. Ол мен өзім анамды да мысал ретінде айтамын. Анам медбике, мысалға 80-90 мың теңге алады, бірақ өзіне жұмысы ұнайды. Мысалға жаңағындай ғой, Дана ханым анасы сияқты. Сондықтан да әр адам өзінің жұмысына деген сүйіспеншілікпен қарау керек. Одан кейін тағы да бір нәрсе, қазір қоғамда мынандай блогер, журналист деп екеуі қатар жүреді. Журналист ол мүлдем басқа сала. Блогер дегенді біз қазір қалай қарау керекпіз? Мысалға мені блогер депутат ретінде қарау керек. Өйткені мен өзім депутат қазір болдым. Сол жұмысыммен бөлісіп отырам. Депутат күнделігі деген айдарым бар. Сәйкесінше ол да бір блогерлік. Одан кейін мұғалімдері бар. Блог жүргізеді. Мұғалім, блогер. Мысалға жолсерік проводниктері бар. Ол да өзінен TikTok-қа түсірді. Оны да блогер ретінде қарау керекпіз. Яғни бұл жерде блогерлік дегенімізде өзінің кәсібімен бөлісіп, өзінің жұмысымен бөлісіп отырған адамдар да бұл блогерлік те қазіргі қоғамның бір жаңағындай айнымас бөлігі деп айтқым келеді. Одан кейін мынау енді кәсіпті 0 теңгемен бастау деген неше түрлі курстар көбейді, оған мен сенбеймін. Кәсіпті бастау үшін де қазір кемінде бір 50 мың теңге керек. Менің әрекет бағдарламасында тағы да декретте отырған ана күйеуінен тығылып ас үйде, көп нәрсе ас үйден басталады ғой, гипсті алады да 50 мың теңгемен декор кәсібін бастайды. Қазіргі бір айлық табысы 5 миллион теңге. Ол әрекетті көрсеңіздер YouTube-та бар мысалға. Бастапқыда бәрі тиын жинау керек. Дәулет мырза эфирді салып қалғаны байқалды. Ары қарай менің Instagram тікелей эфирімде көресіздер. Көп ондай мысалға. Гүлзат есімді оқырманның қызылордада 50 мың теңге пандемияда морс кәсібін бастап кетті. Қазір бір күндік табысы 50 мың теңге. Өкіметтің одан кейін грантына да қатысты. Қазір жағдай жасалған ғой. Тірі адам тіршілігін жасау керек. Сыныққа сылтау көп. Тағы бір мысал айтайыншы. Болды осымен. Ана сыныққа сылтау көп. Білесіздер ме, ана әкесі баласын жұмсайды ғой аязды күні. Сонда ана балам мен тонамын дейді. Анасы не істейді? Қолғап кигізеді, мойнын тонып қалмасын. Ең соңында бала мен шыға ғой десе, енді менің көзім тонады деп айтады дейді. Сонда көзімді де жауап беретін болса, қалай далаға шығады? Сондықтан да сыныққа сылтау көп. Еңбек ету керек. Мен өте қуаныштымын осындай марафон. Керемет, Дәулет мырза эфир сағынған сияқты. Сен оралсаңшы қайтып. Бұл бағдарламасы. Әрекет бағдарламасы бар ғой. Иә, құрметті көрермен, расымен де мінекей осындай тұрақты, адал еңбекке жету
барлығы сол ынта жігер, махаббат мейірім, өз ісімізге деген махаббат, иә, ең басы сол. 90 ал сөздің толықтай түйіні дана қазақтың баяғыда айтып қойған сөзі бар ғой, түйірінен тамшы тер деген. Біз сіздерге көп алғыс айтамыз келгендеріңізге. Қазір сіздерге де хабар агенттігі атынан сый-сыяпатымыз бар, қыздар. Құрметті Дана ханым, Арай ханым, Дәулет мырза, ортаға келсеңіздер, біздің арнамыздың кәдесін қабыл алыңыздар. Мереке құтты болсын. О, Мөлдір сәлем. О, Сергей және Мөлдір әріптестеріміз ортаға қосылды. Сәлеметсіздер ме? Иә, құрметті көрермен, мінекей Дана ханым сияқты, Дәулет мырза сияқты, мінекей біздің елімізде мінберден сөйлеп жүрген, мінекей үлгі болатын азаматтарымыз, азаматшаларымыз, сіздерге көп-көп алғыс айтамыз, уақыттарыңызды бөліп арнайы келдіңіздер. Үлгі болып жүре беріңіздер, еңбектеріңіз елене берсін. Иә, қадірменді көрермен, бүгін 4 сағат бойы екі тілде хабар арнасының тікелей эфирінде адал еңбек телемарафонын тамашаладыңыздар. Өмірден өз орныңызды табудың жалғыз жолы өз ісінің шебері болып ерінбей еңбек ету екенін ұмытпайық. Я барлық жетістіктің бастауы ол жігермен еңбек. Осы тұрғыда арнайы уақытын бөліп келген біздің кейіпкерлерімізге тағы да алғыс айтамыз. Мы хотим выразить свое самое глубокое почтение всем, кто был сегодня в нашей студии, всем тем, кто каждый день своим достойным, честным трудом делает нашу жизнь лучше. Ваш пример – это образец для подражания всем казахстанцам. Поздравляем с Днем труда и желаем всего самого наилучшего. Келесі кездескенше, аман, сау болыңыздар. Бәрекелді, құтты болсын. Керемет.